Мексикада 630 килограмм есірткі тиеген қайық құрықталды. Бұл туралы елдің әскери теңіз күштері мәлімдеп отыр. Оқиға елдің батысындағы Синалоа штатында болған. Теңіздегі күдікті катер әскерилердің назарына іліккен соң өзін суытқысы келген. Алайда тікұшақпен жеткен сарбаздар оған жол бермеді. Әскери операция барысында 15 адам тұтқындалған. Олар Эквадор, Колумбия және Мексика азаматтары болып шықты. Қазір есірткімен қайық тәркіленіп, іс сотқа жіберілді.